Электронды еңбек биржасы арқылы 16 мың адам екі қолға бір күрек тапты. Бұл туралы еңбек ресурстары дамыту орталығының президенті Дәулет Арғандықов хабарлады. Оның айтуынша, үш ай бұрын енгізілген жаңа жүйе жұмысқа орналасуды әлдеқайда жеңілдетті. Электронды еңбек биржасы пилоттық негізде 4 қалада іске қосылған. Астана, Алматы, Павлодар және Шымкент тұрғындары заман талабына сай бағдарламаны пайдалануға мүмкіндік алды. Өткен 3 айда 22 мың азамат тіркеліп, өздері туралы ақпарат берген. Олардың 16 мыңы жұмыс орнын тауып үлгерді. Қазіргі таңда біздер бұл қалалардан жұмыспен қамту орталықтарынан басқа да электрондық еңбек биржасымызда HIPO.KZ, Market.KZ, Работа, Нұр.KZ, Зарплата.KZ, 4 интернет алаңының бос жұмыс орындары жөнінде мәліметтерді біздер қамтып жатырмыз. Соған қоса, қазіргі таңда бізде 27-ден астам жұмыспен қамту агенттіктеріміз бар. Күн сайын порталға 100 мың адам кіріп отырады. Мұндай қызығушылықтың себебі жоқ емес. Өйткені қысқа мерзім ішінде биржаға 6 мыңнан астам жұмыс беруші тіркелді. Олардың арасында тек мемлекеттік органдар ғана емес, жеке компания да көп. Барлық қызметтер электронды форматта болғандықтан тараптар арасында байланыс орнату әлдеқайда жеңілдеді. Центры занятости, они переходят в формат работы. Жұмыспен қамту орталықтары HR қызмет форматына көшті. Яғни енді жұмыс берушілер бос орындар туралы хабарламаны электронды түрде қалдыра алады. Құжатта қойылған талапқа сай түйіндемелер оған автоматты түрде жіберіледі. Жүйенің аясында болашақ жұмысшымен кездесудің уақытын да белгілеуге болады. Бұл жүйе Еңбек және халықты әлеуметтік қамту министрлігі сайтының негізінде құрылған. Оған тіркелу үшін электронды пошта мен электронды қолтаңбаның болуы шарт. Ал болашақта Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттер арасында да бірыңғай электронды еңбек биржасы құрылуы әбден мүмкін. Дариға Ташынова, Марат Диханбаев, хабар 24, Астанадан.